өзінде давление 250/180, позвоночнигінде между 4-5 грыжа шығып кетті, витилигі үстінде алапес 82 жылдан бастап алапес витилигі кеткен. Вот сол кашель, астма сияқты, түнде кашель болғанда ұйқы жоқ, түнімен ұйықтамайтынмын. Вот сондай аурумен ауырып жүрген. Сол мына продукцияны ішіп, жақсы болдым. Түгел Global Trend компанияның продукциясын түгел я попробовал на себя. Аттары қандай? Vitalilux, Perfectlux, Smartlux, зубные пасты, Immunolux пил. Все продукции я пропил. Қандай статустасыз қазір? Бронзовый директордамын. Даже зубная пастаны мен күнде аузыма жаға саламын да тіліме жүре беремін. Түнде де маска жасаймын бетіме. Свежий. Менің жасым қазір 62 жарымда. 63-ге кетіп бара жатырмын. Мен міне тұрмын перед вами. Молодец. Жақсы. Маған жасым 45-те, 40-тамын деп санаймын өзімді. Молодцы. Келіңіздер біздің компанияға, тіркеліңдер, ішіндер. Осындай мен сияқты боласыңдар. Қорықпаңыздар. Бұл жақсы. Ақша да табасыңдар. Денсаулық. Денсаулық. Бірінші денсаулық керек, содан кейін ақша керек. Ақша сіздің артыңызға қуып жетеді. Қорықпаңыздар. Одан қорқатын ештеңе жоқ, ешкімде. Өзі, ол өтірік компания емес. Бұл компания жақсы компания. Бұл компаниямен бәрі қазір ақша да тауып жатыр, денсаулықтар мықты болып жатыр, кім осы компанияда. А кім түсінбейді, олар қойшы дейді. Өз-өзінде қолыңызға алып, кіріп ішіңіздер.